Мен анай бар. Ух ты, давай көреміз, не ол? Олар ол киім кигізеді. Киім кигізеді? Иә. Ашамыз ба? Иә. Не деп жазылып тұр мына жерде? Магнитные истории, одевашки. Настя. Мына қыздың аты Настя, доча. А? Настя мына қыздың аты. Мына жерде жазылып тұр. Настя. Аты ол мама, ол мама аты. Аты мама? Да. Жарайды. Болды, ашамыз ба? Иә. Так, мына жерде не бар екен? Ух ты, неше түрлі киімдер бар екен. Киім кигіземіз Настяға. Ол балалардан тоже. Балалардар ол. Әкел, ашып берейін, иә? Иә. Сен өзің ашып көрші. Мен шашылмаймын. Аша алмайсың? Әкел. Ой. Сейчас. Сама. Угу, алма. Корона. Корона. Тағы не бар? Көріп не бар? Иә. Давай, осылай ұста, мен сені фотоға түсіремін. Топ, топ. Осылай ұста, мен сені суретке түсіремін. Осылай. 1, 2, 3. Тик. Ал, аштық па? Давай көреміз, не бар ішінде. Шығар бәрін. Ух ты, вау! Қандай бар? Вау! Айда балалардан. Так, қай жерден іздейміз? Міне ол! Вау! Настя, привет! Көрсет бізге Настя. Ол мама. Мама? Ну давай, ол мама. Мама, привет! Мама, кажется, на магните. Сейчас будем на магнитиках клеить ей одежду. Класс! Вау, сколько одежды, доча! Класс? Да. Ну-ка, покажи нам. Покажи, мы посмотрим. Ух ты, сколько тут одежды. Вот это да. Я знаю. Вау, қандай күшті киімдер. Қандай әдемі. Міне тағы бар екен. Иә. Қандай әдемі, күшті. Ұнайды ма саған? Иә. Не кигіземіз мамаға? Платье. Қандай? Мен қандай көйлек киемін, Данеля? Ол мама. Ол мама сенен сұрайды, Данеля, мен қандай көйлек киемін? Үлкен платье еді. Үлкен платье давай. Иә. Өзің аласың ба, алып берейін ба? Үлкен сол. Міне, ол магнитпен екен ол. Иә. Қандай күшті нәрсе. Саған кім подарок алып берді? Тәте, иә, Нұрия тәте? Тәте, иә. Ал, қалай кигізесің? Үстіне қой, ол жабысады. Ну-ка. Енді көтереміз. Кигіз. Не, осылай қой, әкелі көрсете. Осылай ол жабысады. И құламау керек. Міне, ол құламайды. Ух ты! Класс! Күшті ма? Иә. И шешті көйлек, и киді. Вау, қандай әдемі көйлек. Қара, мына жерде қандай сары платье бар, сары көйлек и корона. Корона бар екен, көйлек и принцесса корона. Корона. Міне корона и міне сары көйлек. Әкел, алып берейін. Міне корона. Алып берейін ба? Иә. Өзің аласың ба? Өзім. Ала ғой өзің. Мен өзім алсам. Қалай аласың? Мен өзім аттым. Принцесса бар. Амбай. Мен өзім Анай бар бізде. Анай бар. Не сындырасың корону, әкел, алып беремін. Аккуратно, аккуратно достаем корону. Корону, да. Кто-то будет сейчас принцесса. Да. Данеля, я хочу одеться. Одень мне одежду. Принцессу. Принцессу. Сен та. Мен ұстаймын, а сен киіндір оны. Ұсай, ұсай, да. Осылай. Бізге көрінбейді. А? Бізге көрінбейді. Қарай, ойнайсың. Вау, принцесса корона бар. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. О-о, платье снялось у тебя. А? Платье құлап қалды. Она оқайды. Батай. Тағы не бар көреміз? Мынандай көйлек бар, мынандай ночнушка бар, Мен пижама. өзім оны алам. Юбка бар екен, купальник бар екен. Көрдің ба? Мынандай купальник и шорты. Мында шапка бар, міне шапка. Міне тапочки, топ-топ. Кроссовки бар екен. Иә, сен айтпа, мен Сен? айтам. Сен, мен, я. Давай, көрсет, Сен, не бар. мен. Көрсет бізге мына жерде не бар. Сым, шорты, бантик, қара бантик. Я. А вай, Кигіземіз? Я. Не кигіземіз? Мынау кигіземіз. Біз майка, бірінші. Бірінші майка. Я. Ура, маған майка кигізеді. Осы Ура! платье. Папуки жоқ. Колготки жоқ, колготки кимейді ғой, жаз. Жазда кимейді колготки. Көмектесейін ба? Я. Так, ақырын, ақырын, Осы ақырын. шықты. Осы шықты. Өзі шықты. Біз оны бағана алдық қой, сол үшін ол шықты. Так, мынаны ақырындап аламыз қазір. Жыртпай, байқап. Мама, аласы. Ой, қандай әдемі сен көйлегің. Мына майка. Майка жеңіз. И платье. Мама, оқайды. Жоқ, майканы кигізбе платьемен. Или көйлек, или майка. Оқайды. Жоқ, мынау көйлек керек жоқ қой мынау. Майка киеді и шорты. Қайда міне шорты, мынандай шорты киеді. Көйлекті кимейді ол. Көйлекті содан кейін киеді. Майкасыз. Майка ол бөлек киім ғой. Ол сен майканың, көйлектің астына майка киесің. А, Кимейді ма майка? Біз үйдеміз. Ол кимейді, мама. Мынау не, мен түсінбедім. А, ол капюшон. Я сезон. Давай киеміз. Корона. Корона. Иә. Корона, бантик бар. Мына жерде кофта бар, міне мынау Иә. кофта. Берші көрейінші енді. Бір Көр. рет көремін. Тура прям бермейсің ғой маған. Мынау кофта, мынау шапка, мынау сапожки. Иә. Бол, сен ойнай бер онда. Мен тағы да бір рет көрсетемін и видеоны өшіремін. Түспеусің, иә? Иә, бір рет түсіремін и все. Все. Мама, Қандай әдемі ойыншықтармен ойнайды қазір Данеля. Исім. Ух ты, сым киді. Көрсетші бізге. Маманы. Мама сым киді. А майкасы қайда, футболкасы? Міне рубашка бар, қара, міне рубашка. Жиде. Майка. Майка, мынаны алып берейін ба майканы? Иә. Мына майканы киеді екен мама. Майка. Вау, көрсетші бізге. Қара. Ой, қандай әдемі киім кигіздің сен. Қандай Я күшті. нет, я нет. Жоқ, ол жерде ештеңе болмайды, ол майка ғой сондай. И футболка. Футболка, онда майканы шешеді. Все, осындай күшті ойын бізге сыйға берді. Давай пати. Көйлек кигізеді қазір. Давай юбка. Юбка, давай, юбка. Все, бізге пока-пока де. Пока-пока. Всем пока. Всем пока.